14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Әдетте қай халықтарда сол ұлттың мінезі мен болмысы мен біте қайнасып кеткен тұлғалар болады. Ел руханиятының көгінде жарқырап көрінер олардың мұндай биікке жан кешті еңбек пен ұлтын сүйген үлкен жүрекпен ғана шығатыны күмәнсіз. Қазақ елінің тарихында да халқының жанына жалау бола білген кесек тұлғалар аз емес. Солардың бірі көрнекті ақын, Қазақстанның халық жазушысы, мемлекеттік сыйлықтың иегері Мұзафар Әлімбаев. Қазақ балалар әдебиетінің бағына туған, әдеби ортада бала жанының бағбағына атанған, мақал-мәтелдер мен қанатты сөздерден ұлтына теңдессіз мұра қалдырған Мұзаған, атам тегі жүк болар жауапкершілікті өмірден өткенше иығынан түсірмеген өр рухтың иесі. Бүгінгі әңгімемізде талантты қаламгердің ғибратты ғұмыры жөнінде болмақ. Қазақтың көрнекті ақыны Мұзафар Әлімбаев 1923 жылы Павлодар облысының Шарбақты ауданындағы Маралды атырабында дүниеге келген. 8 жасында әкесінен, 13 жасында анасынан айырылып, жетімдіктің тауқыметін тартып өсті. Есейген шағы, екінші дүниежүзілік соғыстың басталған кезіне тұспа-тұс келіп, қан майданда танк батареясының командирі болады. Соғыс жылдары өлеңдері республикалық, облыстық және майдандық газеттерде басылып тұрды. Мысалы, «Батырға» деген өлеңі Кеңес одағының батыры Мәлік Ғабдуллинге арналған. Соғыс біткесін Мұзафар Әлімбаевты Шығыс Германия жерінде әскери қызметке алып қалып, елге 1948 жылы ғана оралады. Қазақ мемлекеттік университетін бітірген. Кітапқа деген құмарлық бала Мұзафарды өлең әлеміне бастады. Ол бір қыста ауыл кітапханасының 150 кітабын оқып тауысты деген әңгіме бар. Қазаққа сандаған академик сыйлаған қасиетті Баянауыл топырағы Мұзафардың да жүрегіне оқу білімге, поэзияға деген сүйіспеншіліктің дәнін салды. Оның тырнақалды өлеңі 15 жасында Павлодар облыстық Қызылту газетінде жарық көрді. Содан бастап Мұзафар Әлімбаевтың ұзақ та жемісті шығармашылық ғұмыры басталды. Қазақтың аса көрнекті ақыны, Қазақстанның халық жазушысы, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Мұзафар Әлімбаев артына өшпейтін мол мұра қалдырды, әдеби мұралар. Бұл кісі алдыменен балалар ақыны танылды. Балаларға жазғанда жазу керек. Бірақ одан гөрі жақсырақ жазу керек деген қағиданы бұл кісі жақсы ұстанды. Кейін үлкен поэзия оралды. Менің Қазақстаным дейтін керемет жақсы поэзия жазды партияның қылышынан қан тамып тұрған кезде. Негізі бұл кісі басында ересектерге көбірек жазды, ересектерге мақалалар жазды, басқа да шығармашылықпен айналысты. Балалар әдебиетіне де қосымша еңбек етіп жүрген. Еңбек жолы Пионер журналында, кейін Сәлесейін кіреген кезінде Пионер журналында басталды. Енді ол Пионер журналы тікелей балалармен қатысты болғандықтан балаларға жаза бастаған. Алғашқы кітаптары сол 58-ші жылдары алғашқы кітаптары балаларға арналған кітаптары шыға бастады. Соғыстан кейін Пионер журналында поэзия бөлімін басқарып, Қазақ әдебиеті газетінде бөлім меңгерушісі, бас редактордың орынбасары сияқты қызметтерді атқарған Мұзафар Әлімбаев 1958 жылы елімізде енді ғана ашылып жатқан Балдырған журналының бас редакторы болып тағайындалады. Жаңа балалар журналының ашылуы сол жылдары ұлтымыздың рухани өмірінде айтулы жаңалық болса, оның тізгінін ұстаған Мұзаған үшін де бұл жаңа кезеңінің бастауы еді. Бұл кісі Қазақтың балалар әдебиетінің ұстасы, бір алтын сәрінен кейінгі
тәуелсіздік алғаннан кейін де көп еңбек еткен адам. Балдырған журналын ең бірінші бас редактор болып істеген, соны ұйымдастырған, балалар үшін зор еңбек еткен адам. Ол енді өзінің ақыр жандылығы, бала жандылығы. Енді жаңа сөзінде айттым ғой, балаларға жазған үлкендерге сияқты жазу керек, бұдан әлдеқайда жақсы жазу керек деген. Сол балалар журналының түрлендірді Балдырған журналын. Балдырған журналыменен Мұзафар Әлімбаевтың аты егіздеуге болады. Оған өзі көмек сіңірді. Оның өзі Тоңбай Молдағалиевті шақырып, кейін өзінің досы, талантты ақын Тоңбай Молдағалиевке табыстап кетті. Сол Балдырған журналы арқылы бұл қазақтың бірнеше буынын тәрбиеледі. Соның бірі біздің буын. Біз де сол Балдырғанды оқып өстік. Жас кезімде Пионер журналын Балдырғанды оқып өстік. Сол арқылы бұл үлкен педагогтық қызмет атқарды. Басылымдар қатарына Балдырғанның қосылуы қазақ балалар әдебиетінің дамуына да үлкен өріс ашты. Және оны талантты қаламгер Мұзафар Әлімбаевтың басқаруы кездейсоқ емес еді. Енді сол кездегі Әнуар Бек Дүйсенбиев деген ақын ағамыз, Қадыр Мырзалиев, Бердібек Соқпақбаев, Жақан Сымақов сияқты балалар поэзиясында ересектердің де енді классигі болып қалды ғой. Осы әсіресе балаларға көп еңбек сіңірді, осыларды жанына топтастырған, кейіннен Тұманбай Молдағалиевті шақырып алып, жаңағы қызметке алып, жауапты хатшы болып қызмет атқарды. Осылардың бәрін Мұзаған таныды. Солардың бойындағы жаңа балаларға лайық жазалатынын көре білді. Бұл да жаңа ұйымдастырушылық қабілетінің және талантты таны білудің үлгісі деп түсінемін. Бұған ешқашан бір жұмыс істеу үшін, бір айлық алу үшін қызметім деп келуге болмайды. Тіпті мамандық ала беріңіз сіз. Баланың тәрбиешісі ретінде мамандығыңыз бола берсін сіздің. Егер жүрегіңізде бала жандығыңыз болмаса, өзіңіздің анау балалықтан қалған тазалығыңыз болмаса, сосын баланы сүйу деген бір құдіретті күш болмаса, оны біз ішкі иманың деп айтуға болады. Ішкі иманың болмаса, балалар әдебиетіне келу мүмкін емес. Даналық дәриясы, қанатты сөздердің қазынасы. Мұзафар Әлімбаевтың өмірі мен шығармашылығы туралы сөз болғанда, осы бір теңеулер тілге оралады. Әлем халықтарының жүздеген мақалдарын ұлтымыздың ұғымына бейімдеп аударып, оларды 666 мақал мен мәтел, өрнекті сөз, ортақ қазына, мақал сөздің мәйегі деп аталатын және де басқа да көптеген жинақтарға топтастырды. Бұдан бөлек Мұзағаңның өз аузынан шығып, кейін ел ішіне кең тарап кеткен қанатты сөздер де аз емес. Талантты қаламгердің жүрек сүзгісінен өткен сол мағыналы, өнегелі тіркестер ақынның халқымыздың тіл байлығын дамытуға қосқан үлесінің көрінісіндей. Мысалы, үйлену оңай, үй болу қиын, жұмыла көтерген, жүк жеңіл деген сөздердің авторы Мұзафар Әлімбаев екенін біреу білсе, біреу білмейді. Ақын Мұзафар Әлімбаевтың сөз қоржынынан. Мақтының мұңында мылқау. Шәкіртке ұстаз болу ірілік, ұстазға ұстаз болу ұлылық. Ескерткіш тозса да, естелік тозбайды. Үйлену оңай, үй болу қиын. Түйірдей болса да, түйінді ойың болсын. Жүзіктің өзінен де көзі қымбат. Ақынның сыйлығынан сөзі қымбат. Ұлтын білгін келсе, ғұрпын біл. Ерден ердің артықтығы білігі, елден елдің артықтығы бірлігі. Кішілікке жараған кісілікке де жарар. Ынтымақ елдікке жеткізер, елдік ерлікке жеткізер. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Ұстаз сөз, ұстаз. Өтіріктің арбасы шындықтың көпірінен өте алмайды. Талант табиғаттан, талап өзіңнен. Бұл қанат сөздерді іздеп жүретін.
өзі көптеген афоризмге айналған қанат сөздер тоғызған. Бір жақсы сөз естісе, бірден жазып ала қоятын. Сондай бір маржан сөздерді артына көп қалдырды. Мұзаған жаңа мақал мәтелдерді қазақ тілінде сөйлету. Мысалы, мына маржан сөз деген кітап осы кезінде 40-50 мың тиражбен шықты. Осы кітап кез келген жаңа үйде бар. Бұл еңбек жалпы біздің тілімізді байытуға негізгі мақал мәтел адамның ойы ғой. Сол ойымыздың байыуына сондай-ақ жаңағы тілдің көркем сөйлеуге бағытталуына зор үлесі бар ғой бұл еңбектің. Осыны ерінбей жалықпай жинақтап үлкен кітап етіп халыққа ұсынды. Халық жылы қабылдады, әлі күнге шейін елдің қолынан түспейді бұл кітап. Тіпті осы кітаптың ішіндегі кейбір мақалдар қазір енді қазақ тілінде ұғынықты қазақшаға бейімдеп сөйлету, оларды жолма-жол сөзбе-сөз аудару емес, оны өлеңмен ұйқастырып аудару енді оңай емес. Бұл үшін үлкен талант керек. Мұзағаның таланты енді осы жағынан да бір көрініп қалады. Енді бүгісі үлкен еңбек жасады. Мысалы, қазақтың мақал мәтелдерін жасаған неше бір өте ізденетін адам, үлгі алатын адам бүгісі. Сол Мұзағаң бастағаннан кейін барып әр жерде сондай кітаптар шыға бастады. Негізінде бұл дүниені бастаған Мұзағаңның өзі. Мақал мәтелдер ел арасындағы жинап, несіне блокнотына түртіп отырып, сөйтіп отыратын адам болады. Мұзафар Әлімбаевтың аударма жанрындағы еңбегі мақал мәтелдермен ғана шектелмейді. Ол әлем поэзиясының небір көрнекті тұлғаларын, соның ішінде Пушкин, Лермонтов сияқты мықтылардың, талайдың тісі бата бермейтін поэмалар мен лирикалық өлеңдерін қазақ тілінде әдемі сөйлете білді. Мұзафар Әлімбаевтың төл туындылары мен аудармаларын қоса есептегенде 64 кітабы жарық көрген екен. Олардың бір қатары мыналар: Қарағанды жырлары, Жұмбақтар, Алатау баурайында, Менің Қазақстаным, Жолдар, жырлар, Жүрек лүпілі, Өрнекті сөз, Ортақ қазына, Қалам қайраты, Көңіл күнделігінен, Ақмаңдайлым, Маржан сөз, Бал дәурен. Ертеңін, болашағын ойлайтын ел балалар әдебиетіне айрықша мән береді. Ал ұлтының мүддесін бәрінен жоғары қоя білген Мұзағаң балалар әдебиетіне алғаусыз жан тәнмен қызмет ете отырып, өскелең ұрпақтың санасын кешегі кеңестік жүйенің отарлық ықпалынан аршып алуды, бесіктен берілген қазақы мінезді барынша қорғап қалуды өзінің азаматтық парызы санады. Өте ол кісінің патриоттығы сонда, ол кісі өзінің, сіз ойлайсыз ба, анандай дана адамның көп оқыған, көп білетін елгезек, өзі академиктер елінің перзенті, Баянауылдың қазағы. Сондай бола тұра ол кісінің мына бүкіл ғұмырын балаларға беруінде қандай мән жатыр дейсіз? Ол кісі ойлады, қандай қазаққа жанашетін тұлғаның бәрінің негізгі іргетасы санасының, түйсігінің, қалыптасуының, жаңағы мінездегі ұстанымдардың негізгісі бала кезде қалыптасатын ол кісі білді. Сондықтан баланы біз осы кезінде қазақтыққа ұстап қалайық деді ғой. Жасында байқары жоқтың үлкейгенде айтары жоқ. Мұзафар Әлімбаевта бала әлемінің даналыққа, парасаттылыққа бастайтын ерекше әлем екен, өзінің білімімен зерделеп, жан дүниесімен түсініп өткен жан. Баланың өтірік айтуды білмейтін, жасандылықтан ада, таптаза әлемі оған үлкен жауапкершілік жүктеді. Әлдекімдер секілді балалар әдебиетін қомсыну ойына да кіріп шықпады. Және сол баланың тілінде шебер жаза білді. Мысалы, қазақ поэзиясында балаларға жазуда қандай кемшіліктер бар? Мысалы, көп адамдар жазады, бірақ ересектің аты ересек, бірақ ол әке ретінде, аға ретінде, ана ретінде баланың сырттай жазады. Баланың ішіне еніп, баланың тілімен жазу енді Мұзағаңның ерлігі, ол нағыз өнер. Осы әрекеті ол кісі балалар әдебиетін сол 50-60 жылдары бір сатып, жарты сатып болса да көтерді деп ойлаймын. Сол Балдырған болмаса, мәселен,
мен өз басым қалай боларын түсіне алмас едім. Сол бір орталық отау сияқты, басқару органы сияқты ресми емес болып кеткен. Балалар әдебиетін, балалар поэзиясын мұзағаңсыз елестету мүмкін емес. Мұзағаңның өлеңнен бөлек әлемнің арғы бергі классиктерінің шығармаларын аударған еңбегі, жаңылтпас жазып, мақал мәтел жинақтап құрастыруы, осының әр қайсысы бөлек-бөлек қарастыруды қажет ететін сом дүниелер. Тілдің парқын білетін, мәйегін танитын, мағынасына, мәніне бойлай алатын бірегей қалам иесі болғандықтан Мұзафар Әлімбаев әдебиетті көркем аудармалармен байытты. Нұрлан Оразалин, ақын, драматург. Алаш көсемдерінің бірі Әлихан Бөкейхановтың «Ұлтқа қызмет ету білімнен емес, мінезден» деген сөзі бар. Балдырған журналының іргесін қалап, аяғына тұрғызып, оны 28 жыл абыроймен басқару ақын Мұзафар Әлімбаевтың еменнің иір бұтағындай ерен мінез иесі екеніне дәлел. Журналдың жұмысына Қадыр Мырзалиев, Тұманбай Молдағалиев сынды талантты жігіттерді жұмылдырумен қатар басқа да белгілі ақын жазушыларға тапсырыс беріп, жазғызуды да жолға қоя білді. Мұзағаңның поэзия мен прозадағы, аударма мен сын жанрындағы жүйріктігімен бірге ұйымдастырушылық қырының жарқырай көрінген тұсы да осы. Мұндай қадамға итермелеген Балдырғанның кішкентай оқырмандарына ұлттың ертеңгі жалғасы деп қарай білуі еді. Оқсы сонда бір мына Сұлтанғалиев деген балалар ақын екеуі бірге жұмыс істеген, сонда Сұлтан ағамыз айтып отыратын. Оқсы тек балалар ақындарын ғана емес, басқа да үлкен ақындарды да осы балаларға жазуға тартқан, тапсырма берген. Солардың бірі мысалы Мұқағали Мақатаев екен. Әлгі көп айтылып жүретін тарыдай болып кіресің, таудай болып шығасың дегенде сол кезде сол тапсырыспен жазған екен, сол әлі бүгінге айтылып келеді. Сөйтіп енді басқа да жастарға жаңа тартты. Не керек, осы Балдырған журналы сондай бір көпшіліктің сүйіп оқитын журналына айналды ғой. Осылардың бәрінде Мұзағаңның еңбегі бар. Соның негізін қалап, бағыт беріп, көп адамдарға жаңа үлкен ақындарға да өлең жазғызды ғой негізінде кезінде. Үлкен ақындар Әбілда Тәжібаевқа да, мысалы Жұбан Молдағалиевқа да, Қуандық Шаңғытбаевқа да, жаңағы Тоқаш Бердияровқа да тапсырма беріп, әй осы мына тақырыпта бір өлең жазып берші деген кезінде әрқайсысы қабілетінше сәтті шығады, кейде сәтсіз шығады. Сәтті шыққандарын Балдырғанға жариялап, кейін олар оқулыққа енді. Оқысының бір қанатты сөзі бар. Балалар әдебиеті жайлы жазбасаң, онда еліміздің болашағы туралы да әңгіме болмайды деген екен. Сонда енді негізгі міндет мына балаларға жаңағы тақпақтар жетпейді, қысқа әңгімелер жетпейді. Сонда соған басты назар аударған екен де, оқысы қарап отырсаңшы. Соны мына балаларға жайлап-жайлап отырып енгізіп, сол қазір енді дәстүр болып кетті. Сол қарап отырсаң, сол мұзаңа салған дәстүрмен әлі де сол журнал сол шығып келе жатыр ғой. Ақын Мұзафар Әлімбаевтың шығармашылығы сан қырлы. Жаратушы сыйға тартқан бойындағы талантты ол еңбекқорлығымен одан әрі жарқырата, одан әрі жани түсті. Балдырғанның бас көтертпес қарбалас жұмысымен жүріп, мақал мәтелді жиып теруге де, аудармаға да, сынға да, тіпті қоғамдағы өзекті мәселелерге пікір жазып, азаматтық үнін қосып отыруға да уақыт таба білетін. Сосын Мұзағаңа қандай шаруаны қолға алса да, соңына дейін жеткізу тән еді. Дара шапқан дарын иесінің бұл еңбегі әдеби ортадан да, үкіметтен де өз бағасын алды. Енді бұл кісіні жаңағы қазақтың керемет сөзінен бейнелеуге болады. Бір сырлы сегіз қыры деп. Сондай бір сырлы сегіз қырлы адам еді. Енді Шайпо жеңгемізде соған сай болды. Ағамызды жақсылап күтті. Халық білет, өмірінің соңғы жылдары бұл кісі үйден шыға алмады, аяғы жүре алмай қалды. Бірақ соның өзінде қаламы қолынан түскен жоқ. Соны қаламын қолынан түсірмеген, оған шабыт берген, қуат берген біздің мына Шайпа жеңгеміз. Оның еңбегі өте көп. Бұл кісінің тағы бір ерекшелігі, бұл ән мәтіндерін біраз жазды. Көп жазып қойған, сапалы жазды. Мәселен, Маралым дейтін сол әні өзінің туған жері туралы.
әне сот туған жерді құтырудың киімін айналып кетті. Енді бұл кісі тек қана өлім жазуымен немесе балаларға өлім жазуымен ересектерге өлім жазуымен шектеліп қалмаған ой пікірін осы басылымдарда жиі араласып облыстық газеттерге де егемен Қазақстанға да жас алашқа да өзіме беріп тұрған қызықты жаңағы пікірталастарға араласқан педагогика жөнінде адам жаңағы жастарды балаларды тәрбиелеу жөнінде ата-ананың міндеті жөнінде жалпы азаматтық адамның азаматтық белсенділігі жөнінде көп енді тақырыптар кез келген тақырыпта бүгін мақала жазып отырған үзбей әсіресе ұстаздық қабілеті шаршамай қажымай жалықпай ізденіп балалар әдебиетіне керек ау деген нәрселердің бәрін түртіп алып құлаққа басқалардың құлағына сіңіріп солар бүгін бұл жағынан қарағанда ақындығы өз алдына қоғамдық бұрынғы тілден айтқанда қоғамдық жұмыстар ғой осы әдебиеттің қамын қозғайтын жұмыстарға көп уақыт кетті ол кісінің жаңағы 1982 жылы аспандағы әпке деп аталатын өлеңдер жинағы жаңағы мемлекеттік сыйлықпен марапатталды абай атындағы сонда қазірге дейін қарасаңыз сол бір ғана шығарма ие болыпты балалар әдебиетінен ше сол басқа одан кейінгі шығармалар бұндай сыйлыққа еш жете алмай жатыр жаңағы бұл енді бір жағы біздің мына балалар әдебиетінің кенжелеп қалғанын көрсетсе бір жағы сол мұзағаң сияқты таудай тұлғалардың жетпей тұрғанын деп есептеймін өз басым мұзафар әлімбаев балалар әдебиетінде балдырғанда қызмет істеді балалар әдебиетінен сыйлық алды балаларға арнап кітап жазды балалар әдебиетінің енді көшбасшысы болды деп айтып оны мұзағаңның ересектерге жазған шығармаларын кейде елемей қалатын бір жағдайлар болып жатады мен бұған қарсымын мұзағаңның мысалы екі том еңбегі кітабы ересектерге арналған поэзия оның 10-нан астам мықты поэмалары бар мысалы үшін менің Қазақстаным естай қорлан ту тіккен деген поэмалары бар естай поэмалары да жаңағы лирикалық өлеңдері де кезінде баспасөз беттерінде мынау әдебиетші сыншы әдебиетшілердің зерттеу еңбектерінде кеңінен аталып өткен жақсы жоғары бағасын алған үлкен азаматтығы бар адамнан ғана үлкен суреткер шығады саналы ғұмырында тұтас бір ұлттың игілігіне қызмет еткен мұзағаң өзінің кішілігімен де кісілігімен де дараланып тұратын ұлт тағдыры ұрпақ тәрбиесінде деп түсінген ақын жүрек жылуын балалармен бірге ізінен ерген әріптес іні қарындастарынан да аямады олардың қаламынан туған әрбір дүниеге аса бір сергектікпен мән беріп ақыл кеңесін айтып отыратын мұзағаңның бір ауыз жылы сөзі мен қаламгерліктің сүрлеуіне түскен қаншама ақын жазушылар журналистер мен әдебиетшілер бар біз дүкенбай досжанов екеуміз қабылбайдың бойында тұрған мұзағаң үйіне жиі баратынбыз шайпа жеңгеміздің шайын ішіп отыратынбыз сөйтіп жүріп мұзағаңнан талай өнегелі сөздер естідік мәселен ол кісі мынау имандылық туралы көп айтатын діндің туралы көп айтатын діннен безбеу керек деп атеист болған кезде елдің бәрі атеист болған кезде бұл кісі дінді жақсы насихаттап жүрді мәселен біле білсең шапағаты барларың сүйген құлы боларыңға арманың алланың деген сөзді сонан кейін мәшһүр жұптың шаршағанда өмір бойы жиғаныңды ей пенде жоғалтпашы иманыңды дейтін сөздерді алғаш рет мен осы мұзафар ағаның аузынан естідім біз жаңа біз қатар жұмыс істедік ол кісі балаларған журналының бір бас редакторы мен жаңағы қазақстан пионер газетінде әдебиет және өнерінің меңгерушісі болдым сонда байқайтын ол кісінің бір минутын бос жібермейтін ғой қасан да асығыс бір бос тұрып әңгіме айтқанын өмір көрген емеспін сонда енді жастарға бізге айтып жүретін ай сендер осындай кезде жазсаңдаршы бір жақсы шығармаларды осындай кезде жасықпасаңдаршы жастық шақта деп айтып содан кейін 1984 жылы менің тәтті алма деген тұңғыш кітабым шыққан кезде мұзағаң сұрап алып оны арнайы алтын уақытын қиып оқып шығып тәтті алма тәтті екен деген жаңағы
Ленинчас кезінде қазіргі жасалар резенде жариялады. Сол ақ батасын берді ғой енді жұрт солай деп қабылдады. Ақылын ағалардың тағылым тұттық. Арыят ұялаған кеудемізге деп Қалижан Бекқожин айтпақшы. Біз мұзағаңдардай жанымен, жүрегімен, бар ынта-шынтасымен уақытында аямаған, өзінде аямаған, сол бала жанын аялаған қасиетін мен Балдырғанға барып жүріпті, радио қызметкер ретінде микрофонымды сан рет ұсынып жүріпті, ол кісінің ешқашан бір жасандылыққа ұрынбайтын, әйтпесе мен редактормын деп алдына барған кезде бір шытырая қалмайтын. Сол бір елгезек, елпілдек өзінің табиғи қалпыменен, бала мінезіменен балалардың бағбаны боп өткенінің куәсімін. Бүкіл ғұмырын, бүкіл шығармашылық қуатын балалар әдебиетіне, жас ұрпақтың тәрбиесіне арнаған Мұзафар Әлімбаев сияқты басқа қаламгерді кездестіру қиын. Мұзағаңның мұндай жангештілігінің сырына ой жүгіртсең, ол тереңде жатыр. Бүгін сенде нағыз патриот. Өйткені мен өзім ойым. Енді ертең келе жатқан ұрпақ қой. Балалар өсе келе азамат болады деген сияқты. Осы ұрпақты тәрбиелеудегі еңбек енді өлеңдері болсын, мақалдар, мәтелдері болсын, жазған басқа дүниелері болсын, түгел балаларға арналған қой. Бала деп қана кеткен адам. Балалар әдебиетін дамытуға өсіруге сіңірген еңбегін осын асарға қосқан үлес сияқты деп қараймын. Өйткені ол жағында еңбектеріне жарытып ақша алмайды. Оны білеміз. Дегенмен де бір ынталандыратын жағы өзің айтқандай елге, жерге, тілге, сөзге деген көңілден болады ғой. Бүкіл ғұмырын балалар әдебиетіне беріп, ай сайын шығатын Балдырғанды 40 жыл басқару дегеніңіз. Оны ұйымдастыру дегеніңіз. Сонымен қоса осындай жұмыста жүріп, осын шама балаларға арналған өлеңнен мұра қалдыру дегеніңіз. Бұл жангештілік қой. Бұл еңбекқорлықтың көкесі қой. Бұл балажандылықтың көкесі ғой. Бұл далалық дархан мінездің көкесі ғой. Мұзағаңның қаламынан туған қыруар жырларды айтпаған күннің өзінде туған елінің әдебиет қоржынына ол салған мол олжа қаншама. Менің Қазақстаным, Естай Қорлан, Ту тіккен поэмалары, Ақ маңдайлым, Ақ сұңқарым, Маралды мәндерінің мәтін жазған Мұзафар Әлімбаев есімі қазақ халқы барда ешқашан ұмытылмайды. Несіпбек Айтұлы, ақын. Ана шығармашылық адам, талантты адам өмірге кеткенде, одан өмірге кеткенде кішкене әдеби кеңістікте ойсырақ болады. Ол өзімен бірге сол үлкен қазынан, үлкен білімді, үлкен таланттан әдейі қала кетеді. Шығармашылық адамның ерекшелігі, ол дүниеден озғаннан кейін оның екінші өмір басталады, өлмейтін өмір басталады. Жаңағы сол сияқты Мұзағаңда екінші өмір басталады. Сағым ойнаған сардаланың бұйрат құмдармен алмасып отыратыны бар. Түзгіні мен жыңғылы, жантағы мен шағыры, изені мен қияғы үйса өскен сол берекелі құмның құшағында шыңырау құдықтар болады. Сырт көзге елеусіз көрінер сол құдықтардың тереңінен шыққан салқын су, шөл қысқан қаншама адамның мейірін қандырады. Қаламгер Мұзафар Әлімбаевтың ғибратты ғұмырында сондай құдыққа теңесе болар. Кешегі кеңестік жүйенің қысымынан шаршап, рухани, сәулез деген халқының жан дүниесіне қажет дүниелерді ұсыну үшін Мұзағаң уақытын да, білімін де, қажыр қайратын да аямады. Еліміз тәуелсіздігін алғаннан кейін де Мұзафар Әлімбаев өзінің ұстаздық, ағартушылық, аудармашылық, азаматтық, ағалық, перзенттік миссиясын тоқтатқан жоқ. Талантты қаламгердің таудай мұрасы, ғұмыр бойы жиған әдеби қазынасы әлі де халқымыздың мүддесіне қызмет ете бермек.